Абай аманаты, мәңгілік ел бой тұмары, жасасын тәуелсіздік көк байрағы. Абай қазақ елінің рухани қазынасы, Абай ұлы даланың мызғымас темір қазығы. Егемен ел болып мерейімізді тасыды, елбасымыз ұлтымыздың абыройын асырды. Жаңғырды Алтай, Алатау, Каспий арасы, Абайдың әнін шырқайды қазақ баласы. Абай арманы, халықтың асқақ арманы, алтын қыран боп төрткүл дүниені шарлады. Абай жыры, ақындық рухтың алдаспаны, қара сөздері, ұрпақтың ұлық дастаны. Шама, Абай, бүгін мен болашақтың алтын діңгегі. Абай, елдік пен бірліктің мәңгі тірегі. Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз еш уақытта жалған болмас. Көп кітап келді Алладан оның төрті, Алланы танытуға сөз айырмас. Махаббатпен жаратқан адамзатты, сенде сүй ол Алланы жаннан тәтті. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және хақ жол осы деп әділ етті. Жастықтың оты қайдасың? Жүректі түртіп қозғамай, ғылымның біліп пайдасын, дүниенің көркін болжамай. Адамның біліп пайдасын, дүниенің көркін ойламай. Пайда ойлама, ар ойла. Талап қыл артық білуге, артық ғылым кітапта, ерінбей оқып көруге. Болмасын кекшіл, болсайшы көпшіл. Жанаямай кәсіп қыл, орынсыз ыржаң, болымсыз қылжаң, болама дәулет нәсіп бұл. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей. Егіннің ебін, сауданың тегін, үйреніп, ойлап, мал ізде. Адал бол, бай тап, адам бол, мал тап, қуансаң қуан сол кезде.
біріңді қазақ, бірің дос. Көрмесең істің бәрі бос. Білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез. Нұрын, сырын көруге көкірегінде болсын көз. Жүрегі айна, көңіл ояу, сөз тыңдамас ол баяу. Өз өнері тұртаяу, ұқпасын ба сөзді тез. Жүректе қайрат болмаса, ұйықтаған ойды кім түртпек? Ақылға сәуле қонбаса, хайуанша жүріп күнелтпек. Малда да бар жан мен тән, ақыл сезім болмаса. Тіршіліктің несі сән, тереңге бет қоймаса. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегіңмен ақылың екі жақтап. Қайғы келсе, қарсы тұр құлай берме. Қызық келсе, қызықпа оңғақ керме. Жүрегіңе, сүңгіде түбін көзде, сонан тапқан шынасыл тастай көрме. Адамдықтың белгісі адалдық. Жамандықтың белгісі арамдық. Әлсізді қорғаңдар, момынды қолдаңдар. Тондарың өзгерсе де, жандарың өзгермесін. Түстерің құбылса да, істерің құбылмасын. Айтқан сөз бен істеген істеріңе мығым болыңдар. Ешқашан, еш уақытта жан мен малды шатастырмаңдар, балаларым. Саусақ бірікпей, ине ілікпейді. Байлық байлық емес, бірлік байлық, ынтымақ ырыс. Сіздерге де, біздерге де алталаштың ынтымағынан артық не керек?
Дүние үлкен көл, заман соққан жел. Алдыңғы толқын ағалар, кейінгі толқын інілер. Сүйер ұлың болса, сен сүй. Сүйінерге жарар ол. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз. Тілеуін өмірін алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз. Талап енбек терем ой, қанағат рахын ойлап қой. Бес асыл іс көрсеңіз. Болмасаң да ұқсап бақ, бір қаламды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Не де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббат пен етсеңіз. Ақыл сенбесеңіз, бір іске кез келсіңіз. Сөзіне қарай кісіні ал, кісіге қарап сөз алма. Шын сөз қайсы біле алмай, әр нәрседен құр қалма. Әсем пас болма әрнеге, өнер пас болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан. What do you fall about my heart? Are you all alone in this world? You roam the world, my soul. Is there any place to stick to? Come on, stand still. Я хруджу сайяду лиссайди, джамихатун рахбатун афиссайди, ва хуналика сакрун ятаракабу, гафлята гайни саглаби. En la vida ocurren los días, sin ansias e incertidumbres, y atravesando las nubes, neis en arte divino. 你影子般洁白的宽阔额头，黑白分明的眸子熠熠生辉，你的细眉如被描绘出来，宛如像皎洁的月光映入心田。Благодатную радостью мир напоён, бесконечно украшен создателем он. Материнскую грудью вскормила земля. Все, что солнцем создал в ней отец небосклон. Gençliğimde ilmi fark etmedim. Faydasını bile bile kullanmadım. Büyüdükçe düşmedi avucuma. Çünkü ellerimi vaktinde uzatamadım. De tes mérites ne te vante pas. Marchant le nez en l'air, d'une large pas roulant de gros yeux, en direction du ciel que tu crois égalé. Akırın jürüp anık bas, yenbegin ketpes dalaga. Ustazlık kılgan jalık bas, illetüden balaga. Thank you.
мәдениетмен танысқаннан кейін Абай әлемі батыстық әдебиеттің ең жарқын үлгілерімен көмкерілген дүниеге айналды. Шығысым батыс болып кетті деуі де сондықтан еді. Гёте мен Байрон, Пушкин мен Лермонтов сынды әлемдік поэзиялық алыптарының жасампаз жырлары қазақ топырағында Абай тілімен жыр болып сіңіп, ән болып тарады. Түнде тау қалғып, ұйқыға кетер балбырап, даланы жымжырт, дел салғып, түн басады салбырап. Шаң шығармас жолдағы, сілкін алмас жапырақ, тын шығарсың сен дағы, сабыр қылсаң азырақ. Über allen Gipfeln ist Ruhe, in allen Wipfeln spürest du kaum einen Hauch. Die Vögelein schweigen im Walde, warte nur, balde ruhst du auch. Горные вершины спят во тьме ночной, тихие долины полны свежей мглой. Не пылит дорога, не дрожат листы, подожди немного, отдохнешь и ты.
Есіңде бар ма? Жас күнің, көкірегің толық, басың бос. Қайғысыз, ойсыз, мас күнің, кімді көрсең бәрі дос. Махаббат, қызық, мал мен бақ, көрінуші дос қортақ. Үміт жақын, көңіл ақ, болар ма сондай қызықша? Құдай-ау, қайда сол жылдар? Махаббат, қызық, мол жылдар. Ақырын-ақырын шегініп, алыстап кетті ау құрғырлар. Абай поэзия әлеміне алғаш қадам басқан сәтте шығыс поэзиясының қат-қат сырларымен сусындады. Шығыстың озық әдебиетінен қуат алды. Өленген кәр жас Абай ең алғаш қолына қалам алып, ең тұңғыш жазған жауғазын өлең жырлары да шығыстың жеті жұлдызына арналды. Физули Шәмси Сайхали, Науаи Сағди Фирдауси, Хожа Хафиз Бухаммаси, мәдет бер, я шағири фәрият. Шығыс жырларымен қанаттанған Абай әлемі бізге ғашықтың тілі тілсіз тіл екендігін ұқтыра білді. Oh.
Тоғжан! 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 Ауылыңда болған екі күннің ішінде қиялға жиып, перизаттар елінде жүргендей әсем сезімде болдым. Сені сөзге қалдырып жүрермін деп қауіптеніп аттанып барам. Бірақ кетіп бара жатқан сыртқы сүлдерім ғана, ал жан жүрегім осында сенің қасыңда қалып барады. Білмеймін енді жүрексіз қалай өмір сүрерімді. Тоғжан, не жауап айтасың? Кел десең келем, өл десең өлем. Тағдырымды тапсырып тұрмын қолыңа, аяулы аруым. Ақылым, келме деп айт дейді. Ал жүрегім, кел, кел деп айт дейді. Екі оттың ортасында тұрып, не айтарымды білмей тұрым. Өзіңді де қинап, мені де азапқа салып тұрсың ғой, абай. Бұнсыз жерге пышақ ұрып тұрғаныңды қалай білмейсің? Соны айтшы. Неге білмеймін? Неге сезбеймін? Сезем. Бірақ бұлдыр ақылмен сезем. Қазір мына баста ақыл да жоқ, есте жоқ. Бәрі бұлдыр, бәрі күңгірт. Есімді алған өзіңсің, Тоғжан. Өзің бір жолыңды тауып, жауабыңды берші, жан сәуле. Екеуміз екі жақта. Жүрек қалауын, ақыл тезіне, уақыт сынына салып көрейік. Сонда жүрек не дер екен? Ақыл не дер екен? Мүмкін жүрек тулап, тулап, сабасына түсер. Ақылға келер. Бұл тапсырмаларыңды орындауға дайымын, бірақ мен мың рет айтқан сүйем деген сөзді сенің аузынан ести алмай кеткенім бе? Абай, сүймесем осылай сөз байласын, уәде алысып тұрам ба? Мен мүмкін сенен де артық, сенен де күштірек сүйетін шығар. Болды, болды, сен жеңдің, мен жеңілдім. Сүйем деп айтқызды деп айыптай көрме. Абай, жолың болсын. Амандығыңды Алладан сұрай. Уәделі уақытта хабарыңды күтем. Жолыңды тоссам. Хош. Хош, абай. Хош бол. Хош бол. Тоғжан. Тоғжан. Жарқ етпес қара көңілім не қылса да, аспанда ай менен күн шағылса да, дүниеде сірә сендей маған жар жоқ. Саған жар менен артық табылса да. Жүз
Уақыт пен кеңістікке бағынбай, 21-ші ғасырда да Хакім Абайдың жұлдызының биік тұрғандығы, ең алдымен Абай шығармашылығының әмбебаптылығы мен планетарлық масштабында. Лирика, поэзия, сатира, аударма жанрларының негізін қалып қана қоймай, ол жанрларды әлемдік биікке шығара білді. Абай поэзиясындағы табиғатты жырлаудағы мазмұн тереңдігі, әсіресе жас ұрпақ тәрбиесіне бағыттаған ағартушылық ойлары, оның ұлт ұстазы, тіпті адамзат ғұламасы атануына арқау болды. Бермен астында ақ шомшы жыр ол бір керуен қаяулды қарасаң да жабырқаңқы күлкі ойын көрінбейді сел сермен Басқан жары сұқырлап келіп қалды.
мұздай құлпырар жердің жүзі. Жан жануар, адам зат анталаса, атанадай ел жүрер күннің көзі. Қырдағы ел, ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, ұшақтасып, шаруа қуған жастардың мойны басап, сыбырласып, сырласып, мауқан басап. Түйе боздап, қой қоздап, қора да шу, көбелек пен құстар да сайда дуду. Гүлмен ағаш майысып қарағанда, сыбдыр қағып, бұраңдап, ағады су. Шығады білсең керек. Ақыл, қайрат,
жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден бөлек. Жеке-жеке біреуі жарытпайды, жолда жоқ, жарым есті, жақсы демек. Ақыл да, ашу да жоқ, күлкі де жоқ. Тулап, қайдап бір жүрек, қылады әлі. Біреуінің күні жоқ, біреуінсіз, ұлым сол, үшеуінің жөнім білсек. Жалғыз қалдым, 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 жалғыз қал
Өмірімді оған жетпеспін, көрмеспін ол күнді. Бірақ алда заман өзгеріп, қауым енді басқаша дәурен жасар. Басқа сандар туғызап, үлкен ырысқа түгіл халық болып ерскен күндер болар. Сол болашақ үшін бір ғана шөмшектей, бір ғана кірпіштей болса да кесек қалап кетсем армансызбын. Сәлем деңдер соларға, сәлем деңдер достарым. Алға, алға, тек қана алға.
Көзі су жер жанатты ғажабына. Оманың сарарқам